Жалға берілетін үйлердің бағасы 47,2%-ға қымбаттады. Қазақстан Республикасы ұлттық статистика бюросының мәліметіне сәйкес, елімізде уақытша тұру ақысының күрт өсуі 42-тің аяғында басталған. Аталған дүрбелеңмен нарықтағы өзгеріске ресейдегі мобилизациядан елімізге жаппай көшіп келіп жатқан шетелдіктер себеп дейді сарапшылар. Толқын Оспанованың 4 баласы бар. Қонаев қаласының тұрғыны 2 бөлмелі пәтер жалдап тұрады. Бұрын 80 мың болса, осайдан бастап үйесі бағаны көтеріпті. Біз 80 мыңнан тұрып атқанбыз, қазір 120-ға көтерілді. Енді 150-ге көтеріп атқандар да бар, арғалай әртүрлі. Тұқ комптың өзін 150-ға көтеріп атыр. Білмедім, енді оның ешінің қымбаттап атқанына, оның бағасы көтермейміз деген, олысы орталық болғанда қымбаттаған жоқ. Мына Россиядан адамдар келгеннен бастап, сол қымбаттап атыр үш. Им даже элементарно переночевать негде, покушать негде, помыться негде. Дәніккеннен құныққан жаман. Өзгенің қайғысынан пайда табатындар көбейді, дейді Анжелика Пакидова. Ол Қонаев қаласындағы ең танымал риэлторлардың бірі. Осы салада жүргеніне 10 жылдан асқан. Айтуынша, шаһарда биыл жалгерлік тұрғын үй бағасы екінші рет өсті. Алматы облысының орталығының ауысуы кезінде дәл осындай дүрбелең болған еді. Енді міне ресейліктердің келуіне байланысты тұрғын үйді жалға алу құны 2-3 есеге қымбаттаған. Мәселен, бір бөлмелі пәтердің өзі 100 мың теңгеден асады. Ең сорақысы бұл емес. То на сегодняшний день однокомнатные квартиры. Қонаевта әзірге жалға берілетін тұрғын үй жоқ. Тығырыққа тірелген халыққа мүмкіндігінше көмектесіп жатырмын. Амалын тауып, қаладағы демалыс орындарына, қонақ үйлерге жайғастырып, тіпті шыны керек оған қызметтік ақымды да алмаймын. Түсінемін. Кей пәтер иелеріне таң қаламын. Үйлерінде бұрын тұрып жатқан отбасыларды қуып жатқандары да бар. Олар да келіп көмекке жүгінеді. Қазір қалада бір бөлмелі пәтерді 100 мың теңгеге әзір табасың. Болса жақсы. Орта есеппен 100-150 мың теңге аралығында. Ал екі бөлмелі 150 мен 200 мың теңге аралығында беріліп жатыр. Тұрғыны іздеп сандалған шетелдік көп. Қазір олар еліміздегі халыққа қызмет көрсету орталығында кезекте тұр. Бір ғана Қонаевта күніне орта есеппен 100-ден аса адам келіп жатыр. Барлығының мақсаты бір – жеке сәйкестендіру нөмірін алу. Жеке сәйкестендіру нөмірін беру үшін күнделікті жоқ дегенде өткен аптада мына сентябрьдің аяғында кішкене азырақ болған адам күніне 10-15 адамға дейін келетін. Қазір мына осы аптадан бастап күніне 100-150 адамға дейін келіп тіркеліп жатыр. Тіркелгенде сол ин номерін алуға, тіркелу жалпы мына көшқон бөліміне қарай жүгінеді олар. Алматы облысына 21 қыркүйектен бастап бүгінгі күнге дейін 800-ден аса ресейлік келген. Бұл көші-қон полиция өкілдерінің ресми мәліметі. Олар қазір баспана иелерімен, шетелдіктермен түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Тәртіп сақшылары өңірде атқарған жұмыс барысында заңсыз тіркегендерді анықтаған. Полицейлер бұл әрекетке жауапкершілік қарастырылатынын ескертеді. Талғар ауданының тұрғыны өзінің мекенжайына 175 шетел азаматын өзінің электрондық цифрлы қолтаңбасымен тіркеп тастаған. Яғни олар тіркелген азаматтар, шетелдік азаматтар ол адресте тұрмайды. Сол себептен аталған тұлғаға Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 394-ші бабы бойынша қылмыстық іс қозғалып, қазіргі таңда тергеу әрекеттері жүріп жатыр. Елдегі статистикаға сәйкес бір ай ішінде Қостанайда тұрғын үй жалдау айтарлықтай өскен 42,6%. Петропавл бағанын өсуі бойынша екінші орында тұр 27%. Үздік үштікке бір айда жалға берілетін тұрғын үй бағасы 21%-ға өскен Қарағанды да кірді. Ал жалға берілетін тұрғын үй бағасы шамалы өзгерген қалалар қатарында. Түркістанда 0,6%, Талдықорғанда 3,5%, Шымкентте 3,9% және Қызылордада 4,3%-ға байқалады. Мадина Берқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Алматы облысынан.